Баршаңызға қайырлы күн. Сіздермен Гүлсая. Бүгін сіздерге керемет болып шығатын панкейктің рецептісімен бөлісемін. Видеоны соңына дейін қараңыздар, міндетті түрде жасап көріңіздер. Дәмі өте керемет болып шығады. Каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Бізге қажет заттар: ұн, сүт, сұйық май, жұмыртқа, қант, қопсытқыш. Барлығын описанияға қалдырамын, міндетті түрде сақтап алыңыздар. Ең алдымен ыдысымызға 2 жұмыртқаны саламыз, қантымызды саламыз және 1 шымшым тұзды салып, жақсылап венчикпен араластырамыз. Шамамен 10 минуттай араластырамыз. Жақсылап араластырған соң сұйық майымызды құямыз және жылы сүтімізді құямыз. Міндетті түрде жылы болу қажет. Енді бір шай қасық қопсытқышымызды електегі ұнға салып, сол електің ішінде жақсылап араластырып аламыз. Кейін осы електегі ұнды електен өткізіп, аз-аздан салып отырып араластырамыз. Мінекей осындай қоспа шығу қажет. Венчикке жабыспайтындай, сұйық емес, қатты қою емес. 10 минутқа қалдырамыз. Кейін қысып тұрған табамызға ешқандай май құймаймыз. Жай отқа қойып пісіретін боламыз. Бір ас қасық көлемінде салып отырып пісіреміз. Панкейктің беттерінде осындай көпіршік пайда болғанда екінші бетін ауыстырамыз. Екінші беті өте тез піседі, сондықтан қарап отырыңыздар. Барлығын осылай пісіріп аламыз, өте керемет болып шығады. Міне достар, біздің панкейктер дайын болды, өте керемет болып шықты. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Видеоны соңына дейін қарағаныңыз үшін көп рахмет. Менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар.